Украина тышышлер назірлігі қанунсыз тұтылған Қырым татарлаған низбетен қоланған тінтуны тәңқітеті. Олар наразылық білдіріп, Ростем Эмир Усинов, Арсенов Хаиров ве Эскендер Абдулганиевна тұтарық невбетеке сеферін Қырымда ижғанен разы олмағанларға низбетен бір алет олара қоланғанларыны көстере. Бу әрекетлерінен олар инсанларыны қоқызмаға тырышалар, шымдыки акимиетнен разы олмаған инсанларыны яда аписханелерге ташлай, яда ярмададан мечбур етіп чықаралар. Украина тышышлер нәзірлігі дүния жымайчылығындан қанунсыз тұтылған Қырым татарлығы қол тұтмаға чағырды. Закликаємо міжнародне співтовариство посилити тиск на державу-агресора з метою припинення Росією порушень прав людини у тимчасово окупованому Криму, звільнення незаконно утримуваних громадян України та відновлення територіальної цілісності України у міжнародно визнаних кордонах. Қырым Мұхтар Жұмхриетінің прокуратурасы қанунсыз кешірілген тінтулерге қаршы жинай ашты. Ишғажелер мескен тоқынылмамазлығыны бозғаны ве азалдықтан марум еткенлерінде қабатлана. Бұл жинайетіні ішлегенде 5 жылға махкум ете біле. Наше основне завдання в цих кримінальних провадженнях – максимально задокументувати, зафіксувати факти цих порушень, надати їм правильну правову оцінку і, відповідно, зробити все для того, щоб притягнути цих осіб до кримінальної відповідальності заочно або очно. Першочергово це направлення обвинувальних актів до національних судів, а також використання інформації, здобутої у ході розслідування таких кримінальних проваджень, в різних міжнародних інстанціях, від Міжнародного кримінального суду до Європейського суду з прав людини.